Kağbanı kıratuğa əsker jinap kelgen adam. Yemende Abraha degen patşa boladı. Ol endi Mekkeni Kağbanı qatlı bir kızğanadı qoy. Немене осы адамдардың бәрі ошаққа барғыш болып кеткен, алыстан сапар шегіп, дым өспей, дым жоқ, айдала, ыстық деп Алланың берген бағын қызғанып, сол адамдардың бәрін өзіме тартам дейді ғой. Сүйтіп бір әлемде теңдесі жоқ, ғибадатхана салам деп сұмдық адамдар жалдап, құрылысына кірісіп кетеді. Біраз уақыттан соң құрылысы бітеді. Бұл енді Абраха араб жазирасына, араб жартаралына жар салады ғой. Енді сендердің ғибадатханаларың осы болады, құлшылық қылатын орталықтарың осы болады, өз жерге құлшылық қылыңдар, сендерге бүкіл условия жасап қойдым деп адамдар шақыра бастайды. Меккеге, Қағбаға адамдардың көптеп кеп жатқан көрген бе екен, Абраха ашуланып жүретті. Сөйтіп ашуының шегі күндердің бір күнде бір бәдәуи келеді ғой ғибадатханасына. Көруге ме екен, басқаға ме екен, әйтеуір келіп ғибадатханасының ішіне үлкен дәретке отырып, қолын қабырғасына жағып кетеді ғой. Бұл хабар Абрахаға да жетеді. Ол енді жатып ашуланады, қаһарын төгіп тұрып, сөйтіп айтады ғой, болды, әскер жинаңдар, мен ана Меккеге барып, қаласын да қиратам, Қағбасын да бұзам дейді ғой. Сөйтіп қолбасшылар 60 мың әскер жинайды, 12 піл дайындап қояды. Арасында ең үлкені Махмуд деген мүйізі бар піл болады, сонымен Қағбаны қиратам дейді. Сөйтіп әскермен жолға шығып кетеді. Бұны арабтар естиді. Сөйтіп бәрі жан жаққа қашып, енді Мекке таулардың арасында орналасқан, адамдар таулардың үстіне шығып алады. Енді 60 мың әскер деген тіпті Меккенің халық саны одан 3-4 есе аз да, не то что әскер, ол жақта тіпті қорғап тұрған әскер де жоқ. Сөйтіп Абраха 60 мың әскермен жолға шығады, біраз жерге дейін кеп қалады. Меккеге санаулы жер қалған кезде бір тұрақ таба алайық дейді ғой. Ал кеттік демей тұрып. Сөйтіп сол жерге тұрақ таба алады. Меккенің халқы таудың басында бәрін көріп тұр. Қағбаның да, Меккенің де, Абраханың әскерінің де. Абраха тұрақтап отырып, жан-жағындағы енді түйелер, малдар жайылып жүрсілердің бәрін өзіне айдап әкеледі, бәрін алып қояды. Бір кезде Меккенің қадірлі, құрметті ақсақалы, біздің пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаху алейхи ва саллямның көкесі Абдул-Мутталиб Абрахаға келеді ғой. Сөйтіп Абрахаға адамдар айтады, осындай кісі келді, Меккенің үлкен ақсақалы екен деп. Сөйтіп Абраха сұрайды, не үшін келдің деп. Абдул-Мутталиб айтады, сен менің түйелерімді айдап әкетіпсің ғой, қайтар дейді. Абраха күледі, мен не то что түйе, сен қалаңды қиратуға бара жатырмын, қағбаңды бұзуға бара жатырмын. Сұрасаң соны сұрамайсың ба, неге түйені сұрап тұрсың дейді ғой. Сөйтіп Абдул-Мутталиб бір күшті сөз айтады да осы жерде. Бұл түйелер менікі, мен бұлардың егесімін, ал сен бара жатқан қаланың өзінің егесі бар ғой дейді, қайтар түйелерін дейді. Сөйтіп түйелерін қайтарады, Абдул-Мутталиб айдап әкетеді. Ал кеттік деп Абраха бәрі атқа қонып, енді Меккеге шабуыл жасаймыз, бар қабан қиратамыз деп жатқанда пілдер жүрмей қояды ғой. Сабайт, ұрат, жүр, жүр дейді, жүрмейді. Қабаға қаратса Меккенің бағытына қарай жүрмей қояды. Артқа бұрса жүреді, шетке қарай, жаңға қарай жүреді. Бірақ Қағбаның бағытына қарай жүрмей қояды. Абраха және оның әскері пілдермен әуре болып алысып жатқан кезде алыстан бір қап қара бұлттар келе жатады ғой. Жақындаған кезде оның қара бұлт емес, Әбәбіл деген құс екенін байқайды. Әбәбіл деген жер бетінде жоқ құс, соны Алла сол кезде ғана жіберген. Енді бәленбайман құс қана жерде, әрқайсының аузында және екі мынау аяқ дейді ма, екі аяғында шоқ тастар бар. Ұшып келе жатып Абраханың әскеріне қарай тастарын лақтырады. Енді ол бір күйдіретін тас емес, тигенде оқ сияқты ет бетімен жұлып әкететін тастар ғой. Абраханың өзі де 60 мың әскері де тасталқан болады. Алла өзіне қарсы шыққан адамды осылай жазалады. Содан бастап осы жыл піл жылы деп аталып кеткен. Піл жылы осы оқиғадан соң 50 күннен кейін пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаху алейхи ва саллям сол Мекке қаласында дүниеге келген. Бұл оқиғаны әрбір мұсылман білуі тиіс. Видеоны таратып қойыңыздар.